Америка Құрама Штаттарында тағы да нақа қан төгілді. Қылмыскер Теннесси штатында мектепте оқ жаудырып 7 адам қаза тапты. Бейбіт күнде бейкүнә жандар мерт болып жатыр деген президент Джо Байден Конгресті қару саудасына қарсы батыл қадам жасауға шақырды. Меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы тарқатады. Қайғылы оқиға Нешвилл қаласындағы христиан діни мектебінде болды. Жаппай оқ ату салдарынан 3 оқушы мен 3 қызметкер көз жұмды. Ал күдікті 28 жасар әйел болып шықты. Екі жартылай автомат және тапаншамен қаруланған қылмыскер таңертең мектепке келіп оқ жаудырған. Шұғыл жеткен полициямен де атысып, соңында өзі оққа ұшты. Қылмысқа не себеп болғаны әзірге белгісіз. Мендегі қазіргі ақпарат бойынша күдікті қайбір жылдары осы мектептің оқушысы болған. Қазір нақты қай жыл екенін айта алмаймын. АҚШ президенті бірнеше жылдан бері жартылай автоматты қарулардың саудасын шектеуді ұсынып жүр. Былтыр 30 жылда алғаш рет талаптар ішін ара қатаңдатылды. Алайда мұның өзі жеткіліксіз болып тұр. Білесіз бе, күдіктінің қолында 2 АК-47 мен тапанша болған. Сондықтан мен Конгресті шабуыл қаруына тыйым салатын заңды қабылдауға тағы да шақырамын. Нақты іске кірісетін уақыт жетті. Бұл біздің қоғамды шытынатып, ұлттың ішкі жан дүниесін жаралап жатыр. Ресми статистика бойынша АҚШ-та жыл басынан бері 130 рет халыққа жаппай оқ ату қылмысы тіркелген. Бірақ әйел затының мұндай қатыгездікке баруы сирек дейді мамандар. 60 жыл ішінде тек 4 әйел жаппай оқ атқаны үшін жазаға тартылған. Десе де Теннессидегі қырғын соңғы 3 айдың ішінде ең көп адам өлген екінші қанды оқиға болып отыр. Жалғас Сәдібекұлы, АҚШ, Вашингтон.